Сұлудың жұмсақ қойнында күнделедім, түндедім, себеп солай жүргенім, күнімде кештім түрменің. Ай, жібер. Еркелеген бал едім, еңбектеп басқан екімде, еңселеген бал едім, тай-тай басқан төртімде, ойнақтап толған 10 жаста, бәрі боп өз еркімде, мүмін болам деп едім, анама берген сертімде, 14-те анам аттанып, өршігіп кетті өртімде, осылай шарап бастадым, ұмытылып сертімде, ақыл айтар жан бар ма 14-те қалған жетімге. Красава, брата. Домбыра бер, айдай. Тағы да бір нәрсе айтшы қазақша, брат. Ай, домбыраға жете алмадым осы. Алақан сап, шаң жуытпас өмірімнің ағыда сен домбыра. Маңайыма аң жуытпас қашшауымның дағыда сен домбыра. Көңілімді елбіреткен өмірімнің қалау сен домбыра. Жыршы туын желбіреткен күйшілердің жалауы сен домбыра. Перне басып күйін жертсе елдің көзін елеңдеткен домбыра. Жарқын дауыс күмбіретсе жыршы ойын тереңдеткен домбыра. Жайдақ жерде жаяу қалсам көлеңкелі жарым қос шip. Жарық күнде жалғыз қалсам көлеңкелі жарым болған домбыра. Жайдақ жерде жаяу қалсам қос шепті нарым болған домбыра. Шіркін. Қандай жігіттер, да? Орның сахнадағы қойседің, брат. Сол сахна қабылдаса ғой мен. Қабылдайтындай қыламын ғой. Ол сахна қабылдаса ғой, сағындым бұл сахнаны. Салам айтып жүрсің, видеодағы адамдарға. Қысқадан бір өзінің. Жалпы айтатын әңгімем жер бетінде ақындарға еді. Бұл ақындар бір-бірін боғын қазып аламасын. Қанша ақындар кездестім, мен ақынмын дейді, бірақ бір-бірінің артынан айтатын әңгімеді. Соны қою керек. Қазақтың боғы жетеді жер бетінде. Бірақ ақындардың боғы емес. Ақындар жер бетінде жүр, халық ауыздарына қарап отыр. Соны пайдаланып неге айтпайды ақиқатты. Ақиқат айтылу тиіс, е? Ақиқат жалпы айтылу тиіс. Әр дәуірдің перғауын мен мұсасы бар. Немесе перғауынға қысасы бар, сол дәуірден қаншалаған пайғамбарсын алған туралы қысасы бар. Мұхаммед бар, Мұхаммедке ергені бар. Дін үшін шайқасып келгені бар, Мұхаммедтің үмметі боламын деп, қаны менен жанын бергені бар. Отбасым күпірлікте болмасын деп туралықта шайқасып көргені бар. Немесе апаменің қарындасқа кәпірдің істегенін көргені бар. Осындай зұлымдық турасында әрі мұсылман көкейде білгені бар. Бірақ патша аскерінен үрейленіп ақиқатты жасап жүргені бар. Осылайша дүниеде 200-ді мұнафық боп өмір сүргені бар. Дұрыс айтасың, ақиқатты жасырып жүргендер. Құлақ сал қайран қазағым. Сөйлегенде сөзді қырдан асырып, ойыңда жұқ жүргенің ақиқатты жасырып. Көкейіме сол ақиқаттың өртімен шабыт келді намысымның дертіне. Талай жерде шабытымның дертімен талай жанды шабарманға ертті. Ал енді шабыт бар деп шалқаяр дәрменім жоқ. Өлеңсіз де өмірде ермегім көп. Бірақ сол өлеңімнің өрнегінде халқымның санасына бермегім көп. Өлеңімнің өрнегінде өмірім бар, халқымна жайсыз қалған көңілім бар. Қоғам деп қоғалайлап жүргендерге шымшыса да шындық үшін көңілім тар. Мен үшін билік емес биіктегі, биліктен тұяқ артық киіктегі. Мен үшін байлық емес биіктегі, өкінбеспін кетсем дағы сейіптегі. Мен үшін жалғыз Алла биіктегі, мүшемді мүсіндеген жиіктегі. Алланың қиып берген несібесін биліктегі бишілерін қиып беді. Айтшы халқым, Алланы ұлықтамай неге кеттің патша деп биіктегі? Әлде Алла еріктен патшаң құсап хижаптағы бекешіңе тиіп беді? Сол патшаң ғой патшалығын жиып де, қызыңның қызанағын көремін деп тор көйлек тастаған үйіп деді. Ал Раббың несібеңді үйіп бер деп, қызыңды қыздай қылып сүйіп берді. Қызыңа арыңды қорға деп аятымен омырауын түйіп берді.
Ал патшаң кәпірдің қол астына басын сұғып күпірлікке жол ашты да, дінін, ділін, иманын сатқан патша кәпірдің қол асты қып алашты да. Күпірлік елімізге ерік кірді, ер жеткен ерімізде ерік кірді, қылдай шашын жасырған қарындасты шетелдік модасымен еді. Айт, братан, айт. Сол қоршаған күпірліктің кесірінен қарындасты жастайынан жеріктірді. Қарындастың қайғысын көргенімде мені де құржатудан зеріктірді. Айтшы халқым, шегі бар ғой намыстында, сыбдыр бар емес пе қамыстында. Бабам кезі мұсылман болған едім, кәпірге найзаңды жаншытында. Сол күндері шабанымға шалыстында, Алла дедің, кәпір менен алыстында. Бұл күндері қайран халқым кәпір болдым, кәпірдің шошқасымен шалыстында. Нәпсіңе жақпаған сөзім болса құлағыңды бітеді алыстында. Мұсылман балыңа қарсы шығып кәпірдің күшігіне болыстыңда, кәпір болдым, кәпір менен шалыстында. Бұның сыры алдыңғы арбамызда, немесе жүрек деген дорбамызда. Иман болса жүрек деген дорбамызда, Алланың заңы болар ордамызда. Алланың заңы болмай ордамызда, билік жоқ, кәпірдің күшігіндей патша текті алдыңғы арбамызда. Түтінді де түрлендіріп сөйреттейді, сөйреттемен даналыққа үйретпейді. Даналықты қалаған патшаң болса, түтін заводы неге көретпейді? Рас халқым, көкейім жауындаған, қолымдаймын бәйгеге салынған. Еркін өскен ередімнің жайдақ жерде құмдағы болса да қалындаған. Мен уақытты бос әлекке қаратпаймын, сөздерімді өлеңдетіп сабақтаймын. Ассаламу алейкум, халқым, осымен өлеңді аяқтаймын. Әңгімесі жоқ, братан. Кеш. Молодец. Қазағымның осындай жігіттері көп болсын деп тілеймін.